Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hürmetli Atırau cemaati, Allah Taala'nın үйін құлшылықпен, жақсы амалдармен тірілтіп жүрген қадірлі бауырларым, ағаларым, баршаларыңызға Алла Тағаланың сәлемі, рахымы, берекелері болсын. Аллах Тағала осы сіздермен бүгінгі кездесуімізде уақыт аз болса да осында айтылатын, сұхбаттасатын мағынамызды берекелі қылсын. Сіздермен бөліскелі отырған Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның хадисі болмақ. Үш мәселені қамтиды бұл хадис. Жалпы кез келген мұсылман осы үш байланыстан ешқашан ажырамайды осы дүниеде. Және де сол үш байланыстың хақысында қиямет күні сұралады. Сондықтан осы нәрселерді жинақы Пайғамбарымыз сөйлегендей, иншалла соны жинақы түсіндіруге тырысамыз. Әуелгі өсиеті Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның иттақиллаха хайсума кунта. Қай жерде болсаң да Алланы абайла. Ва атбиғи саййата ал-хасаната тамхуха. Қандай да бір жамандық істеп қойсаң, оның артынан бірден жақсылық істеп жіберде, ол оны өшіріп үлгерсін дейді. Ва хулиқин наса би хулуқин хасанин. Және адамдарға тек қана жақсы мінезбен ғана қарым-қатынас жаса. Үш байланыс. Біріншісі Алла Тағаламен байланыс. Иттақиллаха хайсума кунта. Қайда болсаң да Алланы абайла. Алладан қорық, қадірле, қастерле. Өйткені қай жерде болсаңыз да сізге Алла Тағаланың айтқан шариғаты бар. Сізден қандай да бір сөз шығатын болса, сізден қандай да бір әрекет шығатын болса, сізден қандай да бір мәміле жасалатын болса, біреуге қарай мейлі саудалық мәміле ма, тағы басқа мәмілелер ма, соның барлығына Алланың айтып қойған үкімі бар. Сол істердің барлығы Алла Тағаланың белгілі бір үкіміне тәуелді болып қалған. Не ол жақсы, не ол жаман дегендей нәрсе. Не біз қай жерде болсақ та Алланы есімізден шығармайтын болсақ, онда менің сол сәттегі шығатын сөзім, әрекетім немесе мәмілем тура жол болмақшы. Алла Тағала ғанап, Алла Тағала ол үшін сауап жазбақшы дегендей нәрсе. Сондықтан Алла Тағалаға біз иман келтіргеннен кейін, оны мойындағаннан кейін, оның бүкіл мен күллі нәрсені көріп тұрмын, мен күллі нәрсені естіп тұрмын, мен сенің ішіңді де білемін, көктердегі, жердегі нәрселерді, жердің астындағыдайын білемін деген аяттардың барлығы бізбен бірге жұмыс жасау керек. Не үшін? Алла Тағаланы осындай толық мазмұнда тануымыз керекпіз. Алла Тағала көптеген аяттарының соңында белгілі бір нәрсені бізге бұйырғанда, немесе белгілі бір нәрседен тыйған кезде міндетті түрде өзінің есімдерін қосады, әсер етсін деп. Ол күллі нәрсені естуші дейді. Ол күллі нәрсені көруші дейді. Ол күллі нәрсені білуші дейді. Кімде-кім одан әрі Алланы қадірлегісі келсе, ол көкіректегі ниеттерді білуші дейді. Көрдіңіз ғой? Ол құпияны да, одан да сырлы нәрселерді білуші дейді. Яғни біз еш нәрсені жасырай алмаймыз Алла Тағаладан. Лұқман пайғамбар, немесе Лұқман Хаким өзінің баласына өсиет айтқан кезде Лұқман сүресінде айтып жатқан өсиеттерінің бірінде айтады: балақайым, сен жасаған іс бидайдың көлеміндей болса да, сосын сен оны апарып бір тасқа жасырсаң, не көктерге жасырсаң, не жердің ішіне жасырсаң да, Алла Тағала оны қиямет күні алып келеді. Тақуалық деген осы нәрсе, осыны сезу. Мен еш нәрсе жасырай алмаймын. Алла Тағала көріп тұр, естіп тұр, біліп тұр. Енді қай жерде болсам да, осы нәрсе байланыс, мен Алланың екі арасында осы байланыс міндетті түрде жұмыс жасап тұру керек. Сонда ғана мен шайтаннан, нәпсімнің уасуастарынан, қателесуден аман қалам.
Сондықтан тақуалық қана сіздің амалдарыңызды, жаңағы иманыңызды, амалдарыңызды сақтай алатын жалғыз ғана нәрсе ол тақуалық. Тақуалық тұрақты болу үшін ол жердегі көмектесетін қасиет өзіңді өзің бақылау. Мысалы кешкі қазір құптанды оқығаннан кейін үйіңізге бара жатқан кезде өзіңізді бір тексеріп шығыңыз, таңертеңнен бері айтқан сөздеріңіз, істеріңіз қандай нәрселерде дұрыс болды, дұрыс болмады нәрсе. Осылай өзіңізді бақыласаңыз, онда ұйықтар кезіңізде тақуа құлы болып ұйықтайсыз Алла Тағаланың. Және ұйықтар алдында міндетті түрде жаңағы жерде қателік болса, ол ұйқыға жібермей, кішкене болса да 100 рет астағфирулланы айтып, бір 2 ракағат намаз оқып дегендей нәрселер. Осындай бір әдемілікпен аяқталады әрбір күніңіз. Алла Тағаланы сенгеннен кейін оны сезінейік, шамамыз келгенше. Оның естіп тұрғанын сезінейік, оның көріп тұрғанын сезінейік, оның білетіндігін сезінейік. Бұл маған қарай пайда әкелетін керемет сезімдер. Осы сезімде сізді әйеліңіз көрсе үйде, балаңыз көрсе, ол сол көргеннен оған қатты әсер етеді. Ал енді оған қанша кітап ашып, сол тақуалық туралы кітаптарды оқып беріп жатсаңыз да оған әсер етпеуі мүмкін. Өйткені ең қатты әсер ететін нәрсе іс жүзіндегі практика, ол оны сізден көру керек. Мен оны көрсете алмасам, менің басқа тақырыптарда көп сөйлегенім, бір-бірімізбен бір мәселелер таласқаным, біреуге ренжіп жүргенім 3 күннен бері бос нәрсе бәрі. Алланың қасында ешқандай абырой беделім жоқ деген сөз да. Негізгі нәрселерді, соқтан осы негізгі нәрсені Алла Тағала Алланың елшісі бізге білдіріп, қай жерде болсаң да Алланы абайла деп жатыр. Тақуалық деген сөзде біз қорық деп мен аудармай тұрған себебім, кішкене әсерлі негізгі арғы түбіндегі мағынасы абайлау, байқау, сақтану. Өйткені ол сіздің туысқаныңыз емес. Ол мына нәрсені бізге баяндайды. Вағламу анналлаха ғафурур рахим. Біліңдер, яғни ақида пәнін, иман сабақтарын оқыған кездерінде біліңдер, Алла Тағала өте кешірімді, өте рахымды. Және де біліңдер, осымен қарама қатар 2 қанатың болсын деп отыр. Жаңағы сүреде Алла Тағала айтады, вағламу, және білім ретінде үйрен, қаныңа сіңсін, жүрегіңе бітсін, не нәрсе? Анналлаха шадидул азаб. Алланың азабының да қатты екендігі. Осы екі арада біз жүру арқылы ғана тура жол тепе-теңдігін сақтаймыз да. Екінші нәрсе, бұл өзіңнің жан дүниеңмен байланыс. Алла Тағала бізге жүрек бергеннен кейін, ол жүректің өзіне де жаңағы істеген әрбір ісімізден не жақсы әсер, не жаман әсер келіп жатады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтады, жүректерге неше түрлі азғырынды нәрселер ұсынылған кезде, әсіресе қазіргі кезде телефонмен, сізге телефоннан қаншалаған азғырынды нәрселер ұсынылуы мүмкін, бірінен соң бірі келіп жатқан кезде, бір жақсы нәрсені көрем деп бастайсыз, бір кезде қарасаңыз, бір жаман нәрсеге отырып қалған боласыз да. Сонда осы нәрсенің өзін Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтады, қайсы бір жүрек бұны жұтып қойса дейді, ол жүрекке қара дақ түседі. Кейін сол дақ екінші нәрсе шақырып тұрады. Жаңағы дақ ұятты азайтады да, тағы бір қарауға оп-оңай шақырады. Тағы қарайым, дақтар түсерінің үстіне бірі түсіп, күндердің бір күні ол жүрек қап-қара болады дейді. Алланың жақсы дегенін де түсінбейді, жаман дегенін түсінбейді, бәрібір болып кеткен. Ал қайсы бір жүрек оны теріске шығарып, астағфирулла, бағанағы тақуалық арқылы Аллам көріп тұр ғой, естіп тұр ғой деп, тіпті кішкене қарап қойып жатыр, ойбай, не істеп жүрдім мен, астағфирулла, бұрышқа отыра қалып, сәждеге жығыла қалып дегендей, осындай бір әрекетіңіз арқылы қабылдамай қойсаңыз, онда ол жүрекке аппақ дақ түседі дейді, нұр. Сол дақтар көбейе берсе, қиямет орнағанға дейін ол жүрекке ешқандай азғырынды сынақтар әсер етпейтін болады дейді. Олай болса, сол жүрек жан, ол сіз, оның иесі сізсіз, оны сізден басқа ешкім білмейді. Айналам білмейді оны. Үстімдегі киімім, денемді әдемілегенмен, ішкі дүнием белгісіз не болып отқанмен. Сондықтан да Пайғамбарым салсам, сол жан дүниең саған берілген аманат болғаннан кейін, ертең анау қиямет күні мына бүкіл сырлар, ниеттер сол жаққа сыртқа шығарылып ашылатын күні деген бар ғой, мысалы, Адият сүресінде. Иза буъсира ма фил қубур, қабірдегілердің барлығы қайта тірілген кезде, ва хуссила ма фис судур, жүректегі ізденістер, ниеттер, күнәлар, ауру дерттердің барлығы шығарылған кезде, періштелер тарапынан Раббыңның құдіретімен оған қол жеткізіліп келген кезде, есеп жасалатын кезде көресіңдер деп отыр ғой.
сол күні білесіңдер Раббыларыңның сендер жайында толық хабардар болған. Міне осыдан сақтанып, мен бір жамандық істеп қоям ба, пайғамбарымыз айтады, дереу бір жақсылық істе. Сөйтіп жоқ жамандық, қараңыз. Жамандық, жақсылық жасап жүрдім, жоқ. Сөйтіп әрбір жамандықтан кейін жақсылық жасауым әдетке айнала берсе, одан кейін маған Алла сондай сана береді, мен жақсылықты жасамайын, жамандықты жасамаймын енді. Жамандықты жасамауға күшім жететін болады. Бүкіл күш осындай еңбекпен Алла Тағала арқылы бізге беріледі. Содан екінші байланысы менің өзімнің жан дүниеммен, ақылыммен, нәпсімен байланыстар. Міне бір жамандық істедім ба, бірден жақсылық істеу керек. Тіпті біреудің арқасынан бүйтіп қағып қалатын әдетім болса, бүйтіп сол нәрсенің өзінен кейін де ойлана бастауым керек. Соның өзінен кейін мына жаққа отырып, астағфирулла айтып, жаңағы бауырымды құшақтайсың. Өйткені бұл нәрселер түзелмей, қоғам жүрмейді. Және бұл түзелу, бұл нұрлар осы мешіттің ішіндегі жамағаттың арасында жасамаса, мынаның ішінде таңғажайып адамдар пайда болмаса, мына сырттағыларды да дінге тартамаймыз біз. Кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи қаншалаған жақсы адамдарды қоғамдағы, жамандарын айтпай-ақ қояйық енді, дұшпандық жасаған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи. Бірақ қаншалаған жақсы адамдар, күмәнданып, қайсы дұрыс бұрыс деп жүрген адамдардың көбісінің Алла Тағала осындай мінезімен, мәмілесімен жыққан. Өйткені дін деген мінез, характер. Керек емес біреуге жаңағы мен Алладан ғана қорқатынымды сөзбен, эмоциямен сөйтіп. Ішімде шындық болса болды ол, Алладан ғана қорқатыным. Басқаға көрсету қажет емес оны сөзбен, іспен. Ішімде шындық болу керек. Алладан қорқатыным, тек Алладан ғана қорқатыным. Жүрегімде шындық болу керек. Оны ешкімге оны жаңағы көрсету маған керек емес. Жанымның тазалығы солай болады да. Қасыңдағы бауырыңды өзім деп сана, жаның таза болады. Өзім деп құшақта бұл бауырыңды. Біреуіңе келіп бір жаман сөз, сыртынан жаман сөзді бет, осы бауырымды түсінбеймін, мен осының бір жерін түсінбеймін, осы қызыға деген сөздердің бәрін мүмкін емес деп теріске шығаруды үйреніңіздер. Нұр болыңыздар, нұр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жалғастырушысы болыңыздар мешіттің ішінде. Ешқандай жаңағыдай азғырынды нәрсеге қой, солай ма деген сөздерге кірісетін болсаңыз, сол күнді жылаңыз, тамақ ішпеңіз сол күні. Қай бетіңмен тамақ ішесің? Қой деп біреу туралы жаңағы нәрсені қабылдап көмектесіп жатсаң жамандыққа. Міне бұл жанның тазалығы. Осы жанның тазалығын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бізге қалап, жамандық істедің ба, бірден жақсылық жаса деп отыр. Жамандықтың кішкентайлығына қарама. Сендер тахсабунаку хаййинан, Алла Тағала Құранда айтады Нұр сүресінде, сендер бір күнәні кішкентай деп, жеңіл деп байқайсыңдар. Ва хуа индаллахил азим. Алланың қасында ол істеген нәрсенің қандай зор екенін білсең сен дейді. Осындай еркеліктер жанымыздағы әрбір жамандыққа жауапкершілікпен қарап, бірден жақсылық жасай қоймағандықтан еркелеп кеткенбіз Алланың алдында. Ол еркелікке Алла Тағала рұқсат бермеген. Менің өзім жасап алған еркелігім, Алланы өз жағым албағанда сондай бір керемет нәрсе болып жүрген сияқты. Үшінші нәрсе, холиқин наса би хулуқин хасанин, адамдармен байланыс. Ол адамдар сіздің ең әуелі ата-анаңыз. Ол сіздің отбасыңыз, әйел балаңыз, ағайын туыстарыңыз, көршілеріңіз, мешіттегі жамағатыңыз, одан кейін сырттағы әрбір жұмыс істейтін жердегі ұжымыңыздағы адамдар. Олардың барлығы қандай болса да біліңіз. Олардың ішінде міндетті түрде барлығы сіздің алдыңызда идеал болуы шарт емес. Барлығы бірте-бірте келе жатқан адамдар бар. Біреуі намазға енді келіп жатыр, біреуі 10 жылдан кейін келуі мүмкін, біреуі 20 жылдан кейін келуі мүмкін. Бірақ ол емес сіздің жаңағы зерттейтін нәрсеңіз. Сіздікі шама келгенше пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның мінезін, пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам қасиеттерін өзіңіздің іс-әрекеттерің, санаң, ойлану жүйең, сөзің арқылы жеткізе білу. Сөйтіп оларды таң қалдыру бұл исламға. Ислам ең қатты жарнамалатын нәрсе қоғамда. Оны жарнамалайтын сізсіз. Не дұрыс емес, не дұрыс, не керемет нәрсе болып жарнамаланып жатқан нәрсе де бұл. Бұл дін кәміл болғаннан кейін, керемет болғаннан кейін өз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалардың бойынан көреміз ғой. Ол таң қалдыратын дін ғой негізі адамдарды. Күллі тұрғыдан да. Бұнымен жарыса алатын мәдениет жоқ жердің бетінде. Сондықтан біз осы нәрсені уайымдап ойлайтын болсақ, пайғамбарымыз айтады, мен көмектесейін, адамдармен тек жақсы мінезбен қарым-қатынас жасасаң, осылай өткізесің тақырыпты. Сіздің тақырыбыңыз Алла Тағаланың тура жолы деген нәрсе.
мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи біреуге айқайлап жағасынан тартысып жатса да, биіктік деген нәрсе бар, жоғары мінез, характер, алла тағаладан ғана қорқу. Ол тартып жатыр, пайғамбар жымиып жатыр оған. Қарасы, тартқан бетте жымияды. Рефлекс көрді қалай істейді? Бізде жаңағы аяғында біреу басып кетсе, алдында көлік қиып кетсе, басқаша сөздер шығып жатады ғой бізде, дұрыс па? Сонда дінді мен, діннің мінезін қашан таратамын мен? Адамдармен қарам, анаң деген нәрсеге тіпті туф деме деген, онда ешбір жердің бетінде мәдениет жоқ. Туф деп айтпа дегендей. Сонда қарым қатынас, мінез біліңіз, бұл дін, характер, бұл мықты нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи Алла тағала Құранда Нун сүресінде «Ва иннака лағала хулуқин азим» деген, сен ұлы мінездің үстінде тұрсың, пайғамбар. Сенің іргетасың, фундаментің ұлы мінез. Сонда Ибн Аббас айтады, ұлы мінез деген кезде ұлы дін деген мағына тұр дейді негізі. Діннің орнына Алла тағала мінезді қолданды дейді. Олай болса, дінді жарнамалайтын нәрсеңіз не? Адамдардың арасында мінез. Құлдың мінезі. Қандай құл? Аллаға ғана құл болған мінез. Свободный, түсініз бе? Тәуелсіз. Біреу итеріп кетсе де еш нәрсе қозғай алмайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи итеріп кеткен кезде қанша 13 жыл бойы жынды деген сөз айтылған. Я Алла, қауымымды тура жолға сал, олар білмейді ғой. Ей жынды, түсінеді адамды. Жауап қайтарып, эмоция жасап, жүйке тоздырмайды. Алладан басқа ешкімнен қорықпайды. Оны ол жерге дәлелдемейді. Не деп тұрсың сен, дегендей нәрселер жоқ. Надандық. Көрсі, білім да. Алла тағаланың тәрбиелеп атқан үмбеті көріну керек, Алланың тәрбиесінде екендігі. Өзіңізді сізден шығарамайды. Сөйлеген сөзіңізге дейін бақылап. Кім ол? Ауыр сөздер айтып отыр мүмкін. Сосын сіз оған қарайсыз, сәлем саған бауырым. Рахманның құлдары оларға надандар тіл тигізсе, сәлем саған, аман бол, ұрпағың салиқалы болсын, отбасыңда, ұрпағыңда Құран оқитын, Аллаға құлшылық жасайтын адамдар пайда болсын. Жақсы, бауырым деп кете бересіз. Міне, осылай көрсетесіз, ешкімнен қорқпайтындығыңызды, ешкім зиян жасамайтындығын, ешкім сізді қозғай алмайды, салмағыңызды бұза алмайды, нервіңізді тоздыра алмайды. Қандай мінездер көрсетсе де сізге, сіз осындай пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның жолын жалғастырушы бүгінгі заманда. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, мен бауырларымды сағындым деген кезде сахабалар, біз емес пе бауырларың деген, жоқ, сендер менің сахабаларымсыңдар, алайда бауырларым сендерден кейін келеді, мені көрмей иман келтіреді. Осы сендер секілді олар осы тура жолды мінезімен, сеніммен, ғибадатымен ұстанып жүрген әркімге сендердің елулеріңнің сауабы жазылады дейді. Сонда сахабалар таңғалып, өздерінің ішіндегі елудің шығар. Жоқ, сендердің елулеріңнің сауабы біреуіне ғана жазылады дейді. Сондықтан сіз біліңіз, сізде оңай заманда өмір сүріп жатқан жоқсыз. Азғыруы өте көп, қателіктер өте көп. Түрлі жаңағыдай бөлінулер көп, шашырау көп, әртүрлі нәрселер болып жатқан фитналар. Телефонның ішінде өзі қаншама бүкіл әлемде қанша күнә бар, соның бәрін үйіңе әкеліп бере алады. Осындай жастарға да оңай емес, нәзік өмір, осындай жағдайларда, иншалла, осы дінді сіз бен біз жақсы ұстасақ, әйел баламызға жақсы ұстата алсақ, қоғамға да бұл дінді таңға жайып қойып, иншалла, таң қалдырып, өзіміз секілді адамдардың санын көбейтіп, мешіттерді тығыздатып, Құдай қаласа, осындай үлес қосып жатса, иншалла, онда бізден Алламыз разы болады. Алла тағала осындай тақуалықтың, адамдармен жақсы мінез көрсетудің, сондай-ақ өз жанымызға әрдайым қарап, кірлерін тазартып, жуып тұратын, тәубе қылып тұра отыратын, осындай құлдардан қылуын баршамызға нәсіп етсін.